Бала кезінде жазғы демалыс мәңгі бітпейтіндей көрінетін бе? Бір жыл өте ұзақ сияқты еді. Ал қазірше жаңа ғана қаңтар еді. Көзді ашып жұмғанша желтоқсан келіп қалады. Неге уақыт жыл өткен сайын жылдамырақ өтіп жатқандай көрінеді? Шынымен уақыт жылдамдап жатыр ма? Әлде бұл біздің миымыздың айласы ма? Шын мәнінде уақыт өзгерген жоқ. 1 минут бұрын да 60 секунд еді, қазір де 60 секунд. Бірақ уақытты сағат емес, сенің миың сезеді. Мысалы, 5 жастағы бала үшін 1 жыл оның өмірінің 20%, ал 50 жастағы адам үшін 1 жыл өмірінің тек 2% ғана. Сондықтан бала үшін 1 жыл өте ұзақ көрінеді, ал ересек адам үшін ол көзді ашып жұмғандай ғана өтеді. Бірақ бұл бәрі емес. Ғалымдардың айтуынша, уақытты қалай сезінетініміз жаңа әсерлерге байланысты. Бала кезде әр күн жаңа нәрсеге толы болады. Алғашқы ойыншық, алғашқы дос, алғашқы мектеп күні, алғашқы саяхат. Ми бұл оқиғалардың бәрін мұқият сақтайды. Ал ересек кезде ше, көп адамның күндері бір-біріне ұқсас болады. Бір жұмыс, бір маршрут, бір дүкен, бірдей күн тәртібі. Ми мұндай күндерді ерекше оқиға деп есептемейді. Сондықтан артқа қарағанда бірнеше ай немесе тіпті бірнеше жыл көзді ашып жұмғандай өтіп кеткендей болады. Сол себепті демалысқа шыққанда уақыт баяулағандай көрінеді. Жаңа қала, жаңа адамдар, жаңа әсерлер. Ми қайтадан көбірек ақпарат сақтай бастайды. Сен уақыттың ұзағырақ өткенін сезесің. Кей зерттеушілердің айтуынша, өмірді ұзағырақ сезінудің ең жақсы жолы жаңа нәрселерді үйрену, жаңа жерлерге бару, жаңа хобби бастау. Өйткені ми жаңа естелікке жасаған сайын уақыт баяулағандай әсер береді. Сондықтан уақыт жылдамдап жатқан жоқ, өзгеріп жатқан сенің миың. Егер өміріңнің ұзағырақ әрі есте қаларлық болғанын қаласаң, бүгін жаңа бір нәрсе жасап көр. Мүмкін уақытты тоқтата алмаспыз, бірақ оны баяуырақ сезіне аламыз.